Президент сайлауын бақылау жөніндегі республикалық комиссияның өңірлердегі филиалдары өз жұмысына кірісті. Ел аумағы бойынша 10 мыңнан астам сайлау учаскесі болса, онда 70 мыңдай комиссия мүшесі бар. Олардың басты міндеті сайлау науқанының талапқа сай өтуін қамтамасыз ету. Астана қаласында жалпы саны 180-дей сайлау учаскесі бар. Бақылау комиссиясының қалалық филиалы қазір ондағы жұмыс ретімен танысуға кірісті. Сондай-ақ телефон арқылы тәулік бойы тұрғындардың талап тілегін қабылдауға да әзір. Қосымша ақпарат алу үшін бақылаушы.кз сайты да іске қосылды. Біздің комиссиямыздың ең басты мақсаты президенттік сайлаудың заңды түрде өтуін дайындап отырмыз. Шағым, арыздар түссе, ол шағым арыздарды біз міндетті түрде ол шешімді қабылдайтын лауазымды мемлекеттік орындарға тапсырамыз. Алатырау облысында 232 сайлау учаскесі жұмыс істейтін болды. Оның 90-ы облыс орталығында, өзгесі аудандарда орналасқан. Сайлау учаскелерінің әрқайсысына бір байқаушыдан бекітілді. Әзірге өңір бойынша 190 байқаушы тіркелді. Қажетті әдістемелік құжаттармен ол кісілер қамтамасыз етіледі. Ол кісілерге жаңағы арналған семинар, тренингтер, жаңағы оқулар жүреді. Жоғарғы білімді болу жаңағы шарты емес, бірақ жаңағы сайлау туралы заңды білуі керек. Біздің негізгі мақсатымыз сайлаудың жаңа әділ, таза өтуіне ықпал ету. Сондай-ақ қазір комиссияның жерлердегі филиалдары сайлау барысында жұмыс істейтін еріктілер тобын жасақтауға кірісті. Бір ғана Астана қаласы бойынша 250-ге жуық волонтерді тіркеу жоспарланып отыр. Шынар Асанқызы, Батырбек Қуандықұлы, Қазақстан ұлттық арнасы.